Саламатсыздар ма студенттер. Қазақстанның ежелгі тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Нөмірі 5-ші дәріс, яғни қола дәуір деп аталады. Бұл дәрісте қарастырылатын сұрақтар, яғни қола дәуірінің негізгі ерекшеліктері, сипатты белгілері және кезеңдері. Келесі мәселе қола дәуірінде тайпалардың қоғамдық қатынастары қарастырылады. Қола дәуірінің шаруашылығы және осы қола дәуіріндегі археология ескерткіштері негізінде қоғамның, қола дәуірі қоғамының материалдық және рухани мәдениетін қарастыратын боламыз. Естеріңізде болса, біз өткен сабақта неолит және энеолит дәуірін қарастырған болатынбыз. Сол энеолит және неолит дәуіріндегі шаруашылықтағы өзгерістер, қоғамның әлеуметтік ұйымдасуы, мәдени жетістіктер сияқты мәселелерді қарастырдық. Енді осы тарихи дәуірлердің кезекті жалғасы қола дәуірі және ол өзінің ұзаққа созылған кезеңінде қандай өзгерістерді басынан өткізгенін қарастыратын боламыз. Жалпы қола дәуіріндегі шаруашылықтың дамуына әсер еткен екі факторды атап өтуге болады. Біріншісі бұл полиметалдың игерілуі. Яғни біздің заманымыздың 7-ші мыңжылдығының ортасында мыс пен қалайының қорытпасынан ежелгі тұрғындар қола жасауды меңгерген болады. Әрине, қола жасау бұған дейінгі тас құралмен салыстырған кезде көптеген артықшылықтарға ие болды. Және мыспен салыстырғанда да қолаға дейін олар мысты қолданған еді. Мыспен салыстырғанда да тіпті қаттырақ болуы, сол сияқты балқу температурасының төмендігі және түсінің әдемі болуы сияқты артықшылықтары болды. Және тас құралмен салыстырғанда әрине көп нәрсеге иілгіш, икемделгіш дейінгі құралдар жасалынды. Екінші осы қола дәуіріндегі екінші өзгеріс бұл бізде климаттық өзгерістер еді. Яғни салқын ылғалдың орнына жылылық пен құрғақшылық келді. Бұл өз кезегінде қола дәуірі адамдарының шаруашылығын қайтадан құруға, климатқа сай өзгертуге, жаңа еңбек құралдарын жасауына, жаңа аңшылықтың кәсіптің жаңа түрлерін дамытуына септігін тигізді. Сөйтіп қола дәуірі мінекей осындай басты өзгерістерден соң мұндай ерекшеліктерге ие болды деп айта аламыз. Бірінші, сонымен түсті металдардың өндірістік жолмен игерілуі, бұл басты ерекшелігі. Екінші белгісі, бұл кезде ең алғашқы қоғамдық еңбек өнісін жүзеге асуы, яғни мал шаруашылығының егіншіліктен бөлініп шығуы. Яғни мал шаруашылығының егіншіліктен бөлініп шығуы. Мал шаруашылығымен айналысқан қоғамдар қауым болды, егіншілікпен айналысқан қауым болды. Және аталық отбасы құрулық қатынастың орнауы. Біз естеріңізде болса айтқан энеолит дәуірінен бастап патриархаттық қоғамның белгілері қалыптасты деген. Ер адамдардың шаруашылықтағы рөлі жоғарылады дедік, иә? Ал палеолит, мезолит дәуірі бойы, неолит дәуірі бойы біз аналық рулық қауым деп береміз. Ендігі кезең патриархалдық, яғни әкелік рулық қауымның орнауы болды. Сол сияқты андронстық тайпалар алғаш болып экономикалық өмірдің ұзақтары, озықтар көшпелі мал шаруашылығына көшкен. Андронст деген ұғымды білесіздер, қазір бұған тоқталып кетеміз. Жалпы андронст мәдениеті мәселесін арнайы тақырыппен қарастырамыз. Сондықтан бүгін оған көп тоқталмаймыз. Осы андронстық тайпалар кім екенін біліп отырсыздар, яғни бұл қола дәуірінің тұрғындары. Қола дәуірінде біршама территорияда, Қазақстанда, Қазақстан территориясында бар, оның ішінде Сібір аймағында өзінің үлкен мәдениетін қалдырып кеткен қауымдастығы андронстар. Сол сияқты осы қола дәуірінде рулық қатынастар ыдырап, қуатты тайпалық бірлестіктер құрыла бастады. Қуатты тайпалық бірлестіктер құрыла бастады. Және тағы да бір өзгеріс, бұл кезде әлеуметтік ұйымдасу бойынша меншіктің түрі өзгерді. Яғни отбасы қауымы өндіруші ұжым болды. Отбасы қауымы өндіруші ұжым болды. Оның ішінде, ол не деген сөз, яғни рудың ішінде балалар жекелеген отбасылар бөліне бастады. Жекелеген отбасылар бөліне бастады. Ол туыстық жағынан қауымдасты. Ұжымдық
Еңбекте менчик ортак болот. Ал кийинки кола дөрүнө карай жаңагы жекелеген отбасылардын бөлүнүү нөтөйүсүндө өзүмөн өзүгө өзүмөн өзү болууга умтулууу келди да отбасылык менчиктин чыгууна алып келди. Малды туускандар арасында бөлүшүү бул типте жеке менчиктин чыгууна алып келди. Яны туускандар белгилүү бир туускун белгилүү бир өкүлдөрүндө гана мал болду да менчиги болду да андан соган менчикте отбасылык менчик болду. Кавым ичине осындай мал мүлк тенсиздигинин чыгуу барган сайын орныга түсүүдө келе келе осы кола дәвринин соңуна карай әлеуметтік теңсіздік күчөйдү деп экен. Әлеуметтік теңсіздік күчөйдү. Яғни бұл мінекей рулық қатынастағы рулық қоғамдағы бір үлкен өзгеріс. Бұрын рудың меншігі болатын болса енді жекелеген отбасының меншігіне айналды. Кола дәвірінің соңына қарай осылайша рулардың ыдырауымен жаңағы отбасылардың бөлініп шығуына байланысты енді баспана да өзгереді. Яғни жеке отбасыларға арналған жабық баспаналар пайда болды. Жалпы айтқанда сонымен қола дәуірінде Қазақстан жерін мекендеген тұрғындар рулық, тайпалық құрылымда өмір сүрді. Міне бұл осы әлеуметтік ұйымдасуындағы өзгерістер деді. Шаруашылықта келетін болсақ жаңа басында айтып өткендей балалар полиметалдың игерілуі яғни бұл кен, тау кен жұмыстарының көлемінің артуын артқанын көрсетеді. Оны сол көптеген археологиялық зерттеушілер дәлелдеп отыр. Көп жерде осындай тау-кен жұмыстары жүрді және осы тау-кен ауыр жұмыстарды, физикалық жағынан ауыр жұмыстарды жаңа айтқан ер адамдар жасады да сөйтіп бірте-бірте қауымда ер адамның несі рөлі жоғарылайды. Осылайша патриархаттық қоғамның қалыптасуы осылай жүреді. Қоныстар мен қорымдарды қазған кезде қола құралдары жаңағы айтып отқан тау-кен металдың игеруі соның нәтижесінде түрлі металдан еңбек құралдарын жасауы соның барлығы осы қоныстар мен қорымдарды қазған кезде ашылған заттардың бірі. Сонымен қатар сәндік бұйымдар да бұл жаңағы бір қорымдарды қазған кезде бай жаңағы материалдардың шығуы біз айтып отқан әлеуметтік теңсіздікті көрсетеді. Бір қорымдарды айтқан кезде өте жұпыны заттардың болуы. Енді жерлеу орындары қалай жүргізіліп келсек, мәйітті бір жан басына бүктіріп жерлеу жиі сұрақты. Бұл көбіне қоланың алдыңғы және орта қола дәуірлерінде. Ал себебі кейінгі кезіне қарай, кейінгі қола дәуіріне біз бейғазы дәндері мәдениетін жатқызамыз. Иә? Сол беғазы дәндері мәдениет жатқан кезде беғазы дәндерін жерлеу орындарын ашқан кезде енді шалқасынан соза жерлеуді кездеседі. Яғни бір қола дәуірінің өзінде мәйіттерді қоюда өзінің өзгерістері бар. Сол сияқты қоныстарда мынау қарудың түрлерінің табылуы жебе ұштары сүйектерді табылды жебе ұштары сүйектерді пайдалануды әлі жалғасқандығын көрсететін сүйектер соған қару жарақтар да табылған екен. Енді осындай ерекшелермен бірге мына қола дәуірінде адамдардың діни сенімдерінде айтатын болсақ қандай өзгерістер болды? Қола дәуір адамдары күнге, отқа, жануарлар мен өсімдіктер әлеміне табынған. Оған дәлел сіздер білесіздер таңбалы тас шатқалы иә? Таңбалы тас шатқалына біз 5000-ға жуық петроглифтер бар дедік. Сондағы жартастағы суреттер сол кездің тұрғындарының дүниетанымын көрсетеді. Олар жануарлармен жануар басты мысалға адамның басы денесі жануар болып келген құдайлардың денесін сақ. Отқа күнге жануарлар мен өсімдіктерге әлемде табынған дәлел соған дәлел болды. Түрлі кейіпте елестетті құдайларды соған табынды. Және түрлі соларға арнап құрбандық шалды. Оның да дәлелі сол жаңағы ешкі өлмес таңбалы тас жерлерінде көптеген құрбандық шалу орындары ашылды. Жартас суреттері сонымен қолалықтардың қола дәуірінің тұрғындарының діни сенімдерін көрсетеді. Тағы да бір айтып кету керек осы жерде мына таңбалы таста тек қана қола дәуірінің ғана суреттері емес одан кейінгі дәуірлердегі де бейнелері жаңағы сенімдерді көрсететін суреттер кездеседі. Яғни сонымен
Bulardan çıkartma korkunda tabiat güçlerine sığınandığı dini inanımların kalıptasında son ötümdür. Және мына осы қола дәуірдің тағы да бір жерлеу орнына байланысты екі түрлі нелер кездесті ме, дәстүр иә. Сонымен қатар біз мына Андрон мәдениетінде айтамыз, Андронсты кейде мәйітті өртеу де кездеседі. Енді Андрон тұрғындарының оның Андрон мәдениеті Қазақстанның орталық Қазақстанда жеке дейсіз ғой. Ондай болған жағдайда онда сол Қазақстан дәуірінде, Қазақстан қола дәуірінде Қазақстанда мәйітті жерлейтінде және мәйітті өртейтінде де бірнеше этностардың өмір сүруі мүмкін деген сияқты қазіргі таңда осындай ғылыми бір тұжырымдар пайда болды. Мүмкін бұл тұжырыммен де келісуге болатын сияқты. Дәстүрлер әртүрлі, яғни бірнеше этностардың өмір сүруі мүмкін. Себебі өздеріңіз байқап отырсыздар, біз темір дәуіріне келген кезде ғана белгілі бір тайпалардың атын айтамыз, иә, тақтар, мысалға сабраматтар деп сөйлейміз. Ал қола дәуіріне келгенде біз ешқандай тайпаның атын айтпаймыз, біз мәдениетті, белгілі бір мәдениетті қалдырушылар деп келеміз. Әлі де бұл жерде белгілі бір этностардың аты белгісіз, әлі айтылмайды, айта алмай айты. Ол туралы тек жаңағы айтқан мәдениетті қалдырушылар, мәдениетті қалдырған тұрғындар деп қана айтамыз. Мінекей сондықтан да бұл енді болашақта мүмкін ажыратылар, қандай этностың өмір сүрген, қандай халық болғандығы жаңағы айтып отырғандай ғылыми бір тұжырымдар бар. Неше этностың өмір сүруі мүмкін. Енді мына мәдениеттің сипаттамасын мен сіздерге беріп отырмын. Мына жерде жалпы ертең біз Андрон мәдениетін қарастырғанда Беғазидің Андрон мәдениетін қарастырған кезде қажет болады. Жалпы мәдениет кезеңінің қаншалықты дәуірді қамтығандығы, осы белгілі бір археологиялық мәдениет қалай сипатталуы қажет, қаншалықты дәуірді, қандай дәуірді қамтығандығы айтылуы қажет. Мәдениеттің шығу тегі, қалдырған ізі, халықтың материалдық жағдайы, тұрмыстық ғұрыптық салты және сол мәдениетті қалдырушылар кімдер, мәдениетінің қай сатыда тұрғаны, олардың дүниетанымен қоршаған ортасы, генетикалық байланысы және көрші қауымдармен байланысы деген мәселелер тұрғысынан осындай мәдениеттер салыстырылатын, сипатталатын болады. Енді Андрон мәдениетін жалпы үш кезеңге бөлді. Келесі қола дәуірінің үлкен мәдениеті бұл Федоров, Демараев, Алакөл. Оған мен тағы да қайталап айтайын сіздерге, келесі арнайы тақырыптың Андрон мәдениетін қарастыратын боламыз. Осы кезеңге бөлуге байланысты енді Қазақстандағы қола дәуірінде біз бірнеше кезеңге бөледі екен. Мысалға Әлкей Марғұланның өзі орталық Қазақстан ескерткіштерін үш кезеңге қарастырады. Нұра, Атасу, соңғы кезеңі дейді. Енді басталған уақытын алатын болсақ, Нұра кезеңі біздің журналымызда бойынша үшінші мүмкіндіктен басталды. Аяқталғаны біздің журналымызда бойынша екінші мүмкіндік. Атасу кезеңін 2000 жылдықпен біздің заманымыздың 18-ші ғасырлары аралығы. Біздің заманымыздан бұрынғы. Соңғы кезеңді ол біздің заманымыздан бұрынғы 12-ден бастайды да, біздің заманымыздан бұрынғы 18-ші ғасырмен аяқтап келген. Келесі Азданау солтүстік Қазақстан ескерткіштерінің бірнеше кезеңге бөлек, яғни дамыған және соңғы деп уақытына қарап жіберейік балалар. Жалпы біз 2000 жылдықты аламыз ғой қола дәуірінен. Сол солтүстік Қазақстанда біздің заманымыздан бұрынғы 17-15-ті бірінші ғасырды бірінші кезеңі деп алады да, соңғы кезеңнің ең соңы біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырмен аяқталды. Жалпы ескерткіштерін атап өтейік, орталық Қазақстан бойынша Нұра ескерткіштері, Тасу ескерткіштері деп бөлінеді және Беғазы Дәндібай деп бөлінеді. Беғазы Дәндібайдың өзін үш кезеңге бөліп көрсетеді. Яғни ерекшеліктері Беғазы Дәндібай мәдениетінің өте жоғары дәрежеде дамыған тас архитектурасы, тұрғын үйлер мен жерлеу орындарының құрылыстары өте ірі болып келеді. Тас қашау, тас қалау өнерінің жетілгендігі және олардың мына жерлеу орындары көбіне қорғандар, қоршаулар түрінде және дөңгелек кейде көп күшті болып келеді. Осындай ерекшеліктері бар. Оңтүстік Қазақстан мен Жетісудағы қола дәуірінің ескерткіштері тоқталатын болсақ, бұл жерде аз зерттелген аймақтың жерлеу құрылыстары салынуының қарапайымдылығымен және шағымдылығымен ерекшеленеді. Қорымдардағы қарын қабірлер саны көп дегенде 20 шақты болып келеді дейді. Яғни қойылған заттарды жұпынылау, ыдыстарда өнектер салынбаған. Оңтүстік Қазақстанның таутары, Билікөл, Кекті қорымдарда өткелді. Мына жерде өрнектерді айтқан себебіміз
geometriyalık figuralar salındı deyip aysat kola dövmek antroniklerin soğan nömelerinde. Habbinin zirli onları. Ben bir gazadan zirli aysat. Sosun, Karadan'ın Folsta kribikliğinde onasın o kalı tarih korumu da. Bu Folsta kazasını aklıda da hiç istedim. Sana gittin, tam alışat kalı, Almaty kalasının Folsta bastağı 170 şartında onasın. Bu kola dövmenin yüzü istedim. Personalar. Odan kiyin kilise eskertkiş Aralın şırsına orasqan o Tiriskin kilisesi. Bu da 4 kırışlı, sarğış kışlı, şek kırışlıdan 2 qavat etip tırılgan eskertkiş. Ola dövrün şarabaşlığına aytılatın bolsa, munda jaŋa aytılgandai türlü kiyin orındarın egeru. Tamında mıs, alayı altın sıyaqta paydalı qazbalar mol boldı. Oğan dalel Jezqazgandagı jalqır kışkai kiyin orındarı. Jäne mal şarvaşlığına yenişliktin damağın kereken bol. Mal şarvaşlığı, men aynalısıqan teritoriyalarga mısalımda solıstık Kazakstan, ortalık Kazakstan tırgındarına kola bol. Al yenişliktin tübüne oğumstık Kazakstan, Sırboya, boyun tırgındarı osu otırsa yenişliktin Rejepsi oymağı tırgındarı aynasın. Dendi dağıldarda ösürüdü küşüydü. Biday, kara biday, arı ösürüdü. Biraz adam ve medeni tasarımcılarda Andronov siyakta bulada tabiat Andronov tar siyakta tabiat şöyle tabunda. Bulada da bastı kın kurs kın zamanı kın kursu yeterinde çokta koyuyor malları buldu. Jırtkışanlardan da da avladı. Bu siyakta jırtkışanlar da kurmetti. Olarga tabunu gruplar da buldu. Олардың тастарға қашалған бейнетін зират, қоныс маңына тұрғызып қойған. Беғазы дәнбай мәдениет тұрғындары өздерінің әлеуметтік дамуында беделді рубасылары басқарған, қалыптасқан діни наным сенімі, саяси әкімшілік орталығы бар, өзіндік өндірісі мен өзіндік күштерін дамыған, алғашқы мемлекеттік бірлестік құру дәрежесіне жеткен тайпалар болды деген тұжырымдама айтылды. Сол сияқты мынау Алтай мен Енисейдегі қарасоқ мәдениеті де осы орталық Қазақстан тұрғындарымен туыстас тайпалар болып саналады. Жалпы осы мінекі бүгінгі қола дәуірі бойынша негізгі мәселелер осындай. Енді сіздерге сұрақ қоятын болсақ, әуелі қорытындылап кетейін, иә, мына жерде біз не айтқым бүгінгі. Ең бірінші біз қола дәуірінің ерекшеліктерін айтамыз, басты-басты белгілері, иә. Палеонтологтың игеруі дедік, климаттық өзгерістер, соған байланысты шаруашылықта өзгерістер, еңбек бөлінісінің бөлінуі, металды қоланы игеруі, одан кейін рулық тайпалық қауымдардың құрылуы, осындай мәселелердің болғандығы айтылды. Одан кейін шаруашылығына тоқтадық. Одан кейін кезеңдерге бөлуі мәдениеттегі беғаздан бай мәдениет ерекшеліктері айтылды. Және кеміне ең соңында балалар сұрақтар тұр, мектеп осы сұрақтарды өз жауап беретін боласыздар. Қола дәуірінің шаруашылық дамуына әсер еткен фактор, қола дәуірінің жерлеу ерекшеліктері қандай болды, қоғамдық әлеуметтік өзгерістер, шаруашылық түрлері сияқты мәселелерге жауап беретін боласыздар. Жақсы, осымен менің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.